Еңбекші аудандық сотының қызметкерлері соттағы татуластыру рәсімдері пилоттық жобасын іске асыру аясында дөңгелек үстел өткізді. Естеріңізге сала кетейік, 13 қазанда Еңбекші аудандық сотында фронт-офис ашылған болатын. Бұл жиында фронт-офисте атқарылуы тиіс шаралар талқыланды. Сонымен қатар сот төрелігінің жеті түйіні бағдарламасы бойынша жобаларды іске асыру мақсатында пікір алмасты. 2018 жылы қаңтар айында Қазақстан Республикасы Жоғарғы сотының төрағасы Жақып Асановтың бастамасымен сот жүйесінің жеті түйіні бағдарламасы қабылданған болатын. Бұл сот жүйесін дамытумен қатар халықтың сенімін арттыруды көздейді. Бағдарлама аясында бүгінде бірқатар жобалар іске асырылуда. Соның бір көрінісі ретінде қазанның 13 күні Еңбекші аудандық сотында ашылған фронт-офисті атап өтсек болады. Бағдарламаға сәйкес сала мамандары алдағы жобаларды іске асыру мақсатында жиын өткізді. Өздеріңіз білесіздер, 2011 жылы медиация заңы қолданысқа енгізілді. Содан бері көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Соған қарамастан бүгінгі күнде соттардағы жүктемелер азаяр емес. Себебі қоғамда болып жатқан кикілжіңдер, басқа да жаңа даулардың барлығын бүгінгі күнге сотпен қаралып, өз шешімдерін табуда. Бітіммен біткен іске әр уақытта ол оңай шешімін табады. Біріншіден, екі жақты да ол ыңғайлы. Төленген мемлекеттік баж қайтарылады заң талабына сәйкес. Сонымен қатар мынау ары қарай апелляциялық алқаға, кассациялық алқаға барып өздерінің уақытын адвокатқа деген, басқа да заңгерлерге деген шығындарын үнемдейді. Сол себепті әр мынау дауды бітіммен аяқтауға, оны сотқа жеткізбей аяқтауға, немесе сотқа келгеннің өзінде сотта қарау барысында, дайындық жұмысын жүргізу барысында аяқтау өте тиімді деп есептейміз. Осы шараға бәрі қатысып, мынау қоғамда болып жатқан даулардың барлығын дер кезінде аяқтауға бәріміз қосылып, үлес қоссақ па деген біздің. Фронт-офистегі татуластыру бөлімі қоғамдағы даудың деңгейін төмендету мен тараптардың бейбіт келісімге келу үшін жағдай жасайды. Бұл бастамалардың барлығы да халықтың уақытын үнемдеуге және судьялардың жүктемесін азайтуға ықпал етеді. Айта кетейік, 2018 жылдың шілдесінде елбасының жарлығымен Шымкент қалалық соты құрылған болатын. Бүгінде барлық сот процестерінде бейне және аудио жазба жүргізіліп, сот ісі 100% электрон форматқа көшірілді. Өздеріңіз білетіндей 2014 жылы сот жүйесінде сот кабинеті ақпараттық сервис іске қосылды. Аталған сервистің негізгі мақсаты сотқа арыздарды беру механизмін жеңілдету, азаматтардың уақытын үнемдеу, сот жүйесінің ашықтығы мен қол жетімдігін қамтамасыз ету және сот төрелігін электрондық түрде жүргізудің бірден бір қадамы болып табылатын. Еңбекші аудандық сотында судьяның көмекшілері пилоттық жобасы жүзеге асырылды. Сала бойынша 10 маман іріктеу арқылы таңдалып қызмет атқаруда. Бұл жоба судьяны техникалық және әкімшілік жұмыстардан босатуға, сот төрелігінің сапасын жақсарту мен қоғам мен сот арасында тиімді қарым-қатынас орнатуға септігін тигізеді. Гүлдана Бекбаева, Нұркен Жалбиев, Нар Ньюс.